Батыс Қазақстан облысында шөп шығымы төмендеп кетті. Сондықтан шаруалар жаппай көп жылдық өсімдік түрлерін өсіріп жатыр. Сырым ауданындағы қожалықтардың көбісі алқапқа орақ салып та үлгерді. Мал баққан ағайын қытымыр қыстан қымтырылмай шығала ма екен. Аймақтағы тілшіміз шабындық басына барып, қызу тірлікпен танысып қайтты, көрейік. Шідерді өзенін бойлай орналасқан Бұлан ауылдық округінде агроқұрылымдар қыста мал азығынан тарыла қойған жоқ. Ал кейбір жеке тұрғындардың қорасында шөп таусылып қалған рас, оларға қожалықтар қолғабыс қылды. Қазір ауылдық ағайын қысқа ертерек қамданып жатыр. Алдың жылдан бері өте қуаңшылық күн. Бұл енді біраздағандай шөп шықты, жаңа айтты ғой, осы бір бағытта жаңағы негізі екі бағытта шөп шауып отыр. Бір бригада сол алыста 40 елу шақырым жерден. Енді қиналған уақыттарда болды енді жаңағы. Сол уақытта осы Бұлан сияқты шаруа қожалықтар ауылға 50 жанұяға тегін шөп мал азығын түсіріп берді. Қазір енді науқан жаңа басталып жатыр. Қазіргі уақытта 8 шаруа қожалығы түсіп отыр шөп науқанына. 2 жеке тұрғындар түсіп отыр. Сондықтан алдағы уақытта бұл жұмыс қарқын алады деп есептейміз енді. Соңғы жылдары шөп шығымы біраз төмендеген соң қожалықтардың басым бөлігі көп жылдық өсімдіктер егуге кірісті. Мәселен, Қайырбек Мырзағалиев өзінің алқабынан еркек шөп, судан, құмайшық орып жүр. Қазірдің өзінде шабындықтың 40%-ын жинап үлгерді. Шөптің бұл түрлері сапасы жағынан жемнен кем емес. Көп жылдық шөп бір жыл демалады. 17-те егіп тұрса, 18-де малады, 19-да шығады. Құрғақшылыққа шамасын сайды, содан оның бойы үлкен болып өспегенмен жапырағы кукурузын жапырақ сияқты жалпақтап алып өседі. Өнігі көп. Мал сағасын бізге қарма қой базымыз түзеуіміз керек. Аудан бойынша қазір шабындықта қызу жұмыс жүріп жатыр. Жергілікті 420 қожалықтың жартысынан астамы алқапқа орақ салды. Әзірге орташа өнім көлемі жаман емес дейді шаруалар. Оның үстіне 1,5 гектар алқапқа көп жылдық өсімдік түрлері егілді. Биыл 420 мың тонна шөп жинау жоспарланған. 7% деп айтуға болады бүгінгі таңда дайындалған мал азығы. Өткен жылдан біразырақ ауданда мал азығы қалды, яғни бұл 2000 тонның айналасында. Егер де ауылдық жерде шауып атқан шаруа қожалықтарынан барып, өз техникаларымен барып алатын болса, шөптің бағасы 3500-4000 теңге. Егер де мына аудан орталығына алып келетін болса, шаруа қожалықтың осы аудан орталығына деген қашықтығын есептей отырып 5500-6000 теңгеден қазіргі таңда бағаланып жатыр. Агроқұрылымдар көп жылдық шөп түрлерін егу арқылы қыстан қиналмай шығатынына сенімді. Ал жеке тұрғындар шіліңгір шілдеде шөп бағасының шарықтап кетпеуін қадағалауды сұрайды. Еркебай Смадияров, Болат Жарылғасов, Батыс Қазақстан облысы, қорытынды жаңалықтар.